Алматыда Рысқұлов даңғылы мен Құлжа күре жолы қиылысындағы жолайрықтың екінші бөлігі шілде айында іске қосылады. Осы арқылы учаскенің жүргізушілерді өткізу қабілеті орташа есеппен 15%-ға артпақ. Ал қаланың батыс бағытына қарай эстакада бойымен жүретін көлік қозғалысы мерзімнен бұрын пайдалануға берілді. Жаңа жолдың ерекшелігі туралы толығырақ әріптесім Перизада Көмекбайқызы тарқатсын. Бұл жолайрықтың Алматы үшін маңыздылығы ерекше. Өйткен ол орталықты халықаралық әуежаймен және қалаға жақын орналасқан елді мекендермен байланыстырады. Сондықтан да көлік торабында қозғалыс әрдайым тығыз. Әзірге Рысқұлов даңғылы мен Құлжа күре жолы қиылысындағы жаңа екі деңгейлі жолайрығы қазір қаланың батыс бағытына қарай ашылды. Енді осы маңдағы Қайрат және Атырау шағын ауданы мен облыс тұрғындарының қалаға қатынауына ыңғайлы болады. Жүргізушілер бұрынғыдай кептелісте тұрмай діттеген жеріне жылдам жетеді. Ашылғалы бері осына үлкен трассаның пробкасы азайды, машиналар азайды көбіне. Ары қарай тек өтіп кеткенге де жақсы, одан Әл-Фарабиге шыққанға да жақсы. Бұлай жақсы, бәріне ыңғайлы. Бұрын кептеліс 10 минут ерте шығып кетуші едік. Қазір оны өзіміздің уақытымызбен шығамыз, уақытымызбен келеміз. Бұлай қарай 5 минут ерте келеміз. Біз ана кольцо бар ғой аэропортында, сол жерден тұрып біз бері қарай кәдімгі пробка болатын. А қазірін бізде пробка жоқ, көріп тұрсыздар ғой, свободно өтіп кетеміз. Ыңғайлы өте. Бір тәулікте Құлжа тасжолы арқылы 40 мыңнан астам көлік Алматыға кіреді екен. Сондықтан жүргізушілер тарапынан кептеліске қатысты шағымда көп түскен көрінеді. Енді эстакада толық қолданысқа берілгенде жүргізушілер уақыттарын екі есе үнемдейді, дейді мамандар. Баяғыда өзіңіз білесіз, бұл жерде светофорный объект болған, светофорда тұру керек болатын, а қазір енді ешқандай кедергісіз эстакада арқылы өтетін болады. Сондықтан біз Құлжа күре жолының көлігін 10%-ға арттырамыз деп отырмыз. Өтуінде 10%-ға арттырып, Рысқұлова даңғылы бойынша бір 15%-ке дейін арттырамыз деп отырмыз. Көлік торабының екінші бөлігінде жұмыс қызу. Мұнда қазір асфальт төселіп жатыр. Ол 4 қабаттан тұрады. Жалпы қара жолдың қалыңдығы 33 сантиметрді құрайды. Каждый қабатты мысалы катоктармен специально катать етіп, өзінің уақытысы бар, асфальттың температурасы түскен екен. Температурасына қараймыз ғой. Әр катоктың өзінің салмағы бар, әр салмақпен өзін жіберіп, содан кейін барып, екінші слой салынады, одан кейін үшінші слой салынады. Бірінші 9 сантиметр салдық, енді екінші қабат салып жатырмыз 9 сантиметрді. Одан кейін үшінші қабат болады, одан кейін төртінші қабат болады. Уже ол контрольный шыма деген. Шығыс бағытқа қарай қозғалыс шілде айында іске қосылмақ. Оның құрылысына қазір 300-ден астам жұмысшы жұмылдырылған. Ал жалпы 400 жұмыс орны құрылған. Бюджетке салық түрінде 4 миллиард теңгеден аса қаржы қайтарылды. Транспортная развязка. Осы бағытта қала маңынан қатынайтын тұрғындар көп. Түрксіб, Жетісу және Медеу аудандары тұрғындары үшін жүктемені азайтуға септеседі. Ол орташа есеппен 250 мың азамат. Бұл жолайрықта экологияны жақсартуға оң әсері бар. Яғни көліктер бұрынғыдай кептелісте тұрмайды. Жолда жүру уақыт қысқарады. Көгалдандыруға да баса мән берілген, оның жалпы аумағы 50 мың шаршы метрді құрайтын болады. Жол жиегіне 700-ден астам ағаш, 600-ден астам бота отырғызылады. Жолайрықтың құрылысы 2017 жылы басталған. Оны тұрғызу үшін 90% отандық құрылыс материалдары пайдаланылыпты. Алматылық өндірушілер шығарған 100 мың текше метрден астам бетон мен металл құрылымы қолданылған. Жол тұтас монолитті жабынмен жасалған. Эстакаданың құрылысы өте сапалы және ең бастысы қауіпсіз. 9 балдық жер сілкінісіне төтеп береді. Жалпы 10 бағана қойылып, 40-тан астам тіреуші орнатылған. Орташа есеппен тереңдігі 25 метр. Эстакада құрылысына ұзындығы 30 шақырым тіреуші жүктелген. Егер жер сілкінісі немесе ауыр салмақтан жолда жарық пайда болса, тіреуші бағандары көпірді бұрынғы қалпына келтіреді. Бұл жаңа технология. Жарықтандыру жүйесін қамтамасыз ету үшін 150 диодты шам орнатылған. Осы арқылы түнде де жол күндізгіде жап-жарық болады. Жүргіншілер қауіпсіздігі үшін жерісті өткелдер салынып жатыр. Жолайрықтағы құрылыс жұмысы толығымен күзде аяқталады. Қазіргі таңда қалада Абай даңғылы мен Сайын көшесін үңгілеу жұмыстары жүріп жатыр. Биыл Құлжа күре жолы мен Бұқтырма көшесі бойындағы айналымда эстакада мен тоннелі бар тағы бір жолайрығының құрылысы басталады. Перизат Көмекбайқызы, Мұрат Тайжанов, Алматы телеарнасы.